тәуелсіздіктің 27 жылы бізді тар шеңберден тартып алып шығып жаңа дәуір биігінен жарқыратты қазір алталаштың өнін үнін алты құрлықтыңдай. тыңдайды жаһандық мәселелерде ақыл сұрап кеңеседі осы сөзімізді орнықтырар дәлелдерді тәуелсіздік күніне орай келіп жатқан ақ ниетті құттықтаулардан аңғаруға болар ресей федерациясының президенті владимир путин қазақстанның экономикалық әлеуметтік және ғылыми техникалық даму жолында айтарлықтай табысқа жеткенін атап өтіп еліміздің біркен ұлттар үйімі қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде және астана процесі аясында өңірлік және халықаралық күн тәртібінің мәселелерін шешу барысында маңызды рөл атқаратынына тоқталды мемлекеттеріміз арасындағы стратегиялық серіктестік пен одақтастық қарым қатынастарды жоғары бағалаймыз біз бірлесе күш жұмылдыра отырып барлық екі жақты сындарлы ынтымақтастықты және еуразиялық интеграциялық үдерістер аясындағы өзара ақпалдастықты одан әрі нығайтатынымызға сенімдімін деп ақ айтат владимир путин қытай халық республикасының төрағасы си зинпин мен америка құрама штаттарының президенті дональд трамп та қазақстандықтарды тәуелсіздіктің 27 жеті жылдығымен құттықтады ақш қазақстанның тәуелсіздігін 1991 жылы алғаш рет мойындаған уақыттан бері елдеріміз үнемі жақты байланыстарды нығайту жолында жұмыс жүргізіп келеді сіздің бұйылғы қаңтардағы вашингтонға сапарыңыз осы жылдар ішінде елдеріміз арасында қалыптасқан қарым қатынастарымызды ілгерілетуге және нығайтуға тың серпін берді деп жазады дональд трамп жедел хатта осы мағынадағы хаттар түркия президенті режеп тайып ердоғаннан ұлыбритания патшайымы екінші Елизавет да келді сонымен қатар сауд арабиясы германия иран беларусь корея сербия секілді көптеген мемлекеттердің жетекшілері құттықтаулар жолдаған барлығы еліміздің бейбітшілік жолындағы бастамаларын жоғары бағалап елбасының халықаралық аренадағы рөлін айрықша атап өткен